Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасының қоры мен Қазақстанның іскер әйелдер қауымдастығының республикалық байқауы жалғасуда. Биыл 6-шы рет қолға алынған республикалық қайырымдылық керуені байқауына өтінімдер қабылдау басталды. Қайырымдылық керуені байқауы 6-шы рет егіз жасайтын, қол үшін созатын жандарды анықтауға жол тартпақ. Сонымен бірге адамгершілік құндылықтарда, қайырымдылық және гуманизм идеяларын насихаттауға бағытталған игі шара. Байқау жыл сайын Қазақстанның дамуына қомақты үлес қосып жүрген қамқор жандарды, меценаттар мен нағыз патриоттарды анықтайды. Жыл сайын Қазақстан іскер әйелдер қауымдастығы Ақмола облысының ішкі саясат басқармасымен бірігіп, осы қайырымдылық керуені конкурсын акциясын өткізеді. Байқауға әлеуметтік қоғамдық мәселелерді шешуге үлестерін қосатын және өзгелерді игі ісімен жандандыратын жеке және заңды тұлғалар қатысады. Конкурсқа кәсіпкерлік субъектілері мен қайырымдылық қызметті мемлекеттік қолдау арқылы жүргізетін тұлғалар қатыса алмайды. Конкурсқа қатысуға өтінімдер желтоқсанның 20-сына дейін қабылданады. Участниками конкурса могут стать лица, которые вносят. Конкурсқа әлеуметтік қоғамдық мәселелерді шешуге өз үлесін қосатын және өз әрекетімен басқаларды ынталандыратын тұлғалар қатыса алады. Байқаулар реті 5 номинация бойынша анықталады. Бірінші асар. Бұл номинация халықтың салт-дәстүрмен байланысты қайырымдылық қызмет көрсететін адамдарға қолдау көрсетуге бағытталған. Туған жер номинациясы білім беру, экология және көріктендіру саласында туған өлкеге көмек көрсететін адамдарға беріледі. Келесі мейірім жолында атты номинация. Бұл атылымға тегін көмек көрсететін игі істер атқаратын адамдар ие болады. Соңғысы батыл жүрек номинация ерлік жасаған жанкештік танытқан адамдарға қолдау көрсету мақсатында тағайындалады. Республиканың әр өңірі мен аудандарында арнайы жұмыс топтары құрылады. Олардың міндетіне жергілікті тұрғындардан байқауға қатысуға өтінім қабылдау, ақпарат жинау мен номинациялар бойынша іріктеу жүргізу кіреді. Аудандардан әр номинация бойынша анықталған жеңімпаздар облыстық кезеңге өтеді. Одан үздік атанғанда республикалық байқауға жіберіледі. Осылайша 5 номинацияның жеңімпаздары Астанада өтетін салтанатты шараға шақырылады. Самал Сқақова, Дархан Мүжібаев, Көкше ақпарат.